Бүгін татулық пен тыныштықтың, тұрақтылық пен бейбітшіліктің символы саналатын мерейлі мереке. Мемлекет басшысы ел тұрғындарын Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев қазақ жерін мекен еткен сан алуан этностың мәдениеті, діні мен дәстүрі өзара үндесі біреге өркениетке айналғанын атап өтті. Бүгінде еліміздің барша азаматтары бір тұтас ұлт боп әділетті Қазақстанды құрып жатыр. Ырысты ынтымақтың арқасында халқымыздың қуаты арта түседі. Сондықтан біз бірлігімізді нығайтуға бар күш жігерімізді жұмылдыруымыз керек. Бұл әрбір азаматтың мәртебелі міндеті әрі перзенттік парызы. Ел бірлігі әзіресе қиын қыстау сәттерде сыналады деп жазылған президент құттықтауында. Мемлекет басшысы қазақстандықтарға зор денсаулық, толағай табыс, әр шаңыраққа құт береке тіледі.